Дихан мен малшының таласы тоғыз құдық ауылында шаруа қожалық есі егістігіме табынымен мал жаяды деп жерлесіне өкпесін білдіруде. Ширыққан дауды шешуге жергілікті биліктен қауқары жететін емес. Толығырақ тілшілер қатысын. Вот на поле сколько сожрали уже. Сверху ни одной головы нету. Ячменя. Вот даже джаба лежит, объевшийся, сдохший. Смотрите, все съели здесь лошади. Бұл құлын егістік алқабында жайылып өсіп тұрған арпаны көп жеп қойғаннан ішігеуі барым үлген жануарға обал десе де егін егіп, ораққа дайындалып жүрген шаруаның да еңбегі шаш етектен. Оның еккен егінің біреудің мал жеп таптаптасаса еңбегі еш кеткені ғой. Бір ай болды біздің егінімізге ауылдасымыздың жылқылары түсіп жеп таптап жатыр. 12 бас жылқы егінімізді таптап жатыр. Жылқының иесіне де ескерттік. Еңбегімізді еш кетірмей жылқыларыңызға ие болыңыздар деп. Еш нәтиже жоқ. Жылқылар егіннің масағын жеп жатыр. Біз шығынға ұшыраймыз бұлай бола берсе. Татьяна мен Николайдың 3 баласы бар, тағы 6 баланы асырап алған. Енді тағы 4 бала асырап алу жоспарда бар екен. Бала шағасына нәпақа болсын деп егін егумен айналысуды қолға алған. Алайда ауылдасының жылқылары егінін жайылымға айналдырып алыпты. 1120 гектар егістік жерінің жартысына жуығына егін еккен шаруа көршісіне өкпесі қара қазандай. Көршісінің жылқылары егініне жайылып таптап тастаған. Ескертуде жасапты, полицияға да шағымданған, әкімдікке де шағым түсірген. Десе де еш нәтиже жоқ дейді. Вот считайте, сколько лошадей? 12 голов лошадей. Лошади проводка, можно сравнить это? Әкімге де айтты, қол уәде бергенмен мәселе шешілмеді. Өзара мәселені шешек дегенбіз. Енді заң жүзінде мәселені шешеміз. Егін егу қаншалықты қиын екен бәрі де түсінеді. Біз де үлкен отбасымыз. Бала шағамызды асырау үшін егін егіп еңбектеніп жүрміз. Біреудің малы келіп егінімізді таптап жатыр. Өкінішті. Всегда мы говорим, пожалуйста, если такие... Біз үнемі айтамыз, егістігі бар шаруа қожалықтарына. Егіндеріне мал түссе, сол кезде бізді учаскілік инспекторды шақырыңыздар. Акт жасап айыппұл саламыз, мал иесіне деп. Жоқ, артынан келіп айтады бізге. Біз қалай дәлелдейміз? Ол мен жылқыларым емес, менде 2 бұзаулы сиыр ғана бар. Видеоға түсірсін, болмаса сол сәтте бізді шақырсын. Мал егінін таптап жатса, басқа не істей аламыз? Ты что, видишь, что она осталась? Ты что, не можешь верну выгнать с поля, что ли, его? А? Алло, я тебе говорю. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес егістік алқабына мал түскен жеке тұлғаларға 20, лауазымды адамдарға 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Әкімшілік жаза қолданғаннан кейін бір жыл ішінде бірнеше рет жасалған дәл сол әрекеттер жеке тұлғаларға 40, лауазымды адамдарға 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға тиіс. Бірақ Соболевскийлер отбасы жанжалды бейбіт жолмен шешуге үміттеніп, заң жүзінде шағымданбаған. Алайда шаруа қожалығының иесінің шыдамы таусылыпты. Қайыргелді Құсайынұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайцев, 5-ші арна.